дәл осы Billboard чартын үзбей бақылайтын жанның бірі парфюмер. Желіні шулатқан рэпер алғашқы әңгешін өткізген еді. Елге танылудың ерекше жолын тапқан жігіттің шарасы ойдағыдай өтті ме? Орындаушының жанкүйерлері кім? Желі жылдызы парфюмер өз тыңдармандарын табынышы деп танымайды. Аудиториясын жанкүйерім дегеннен гөрі жанұям деп атауды жөн санайтын өнерпаз алғаш рет жеке кешін өткізді. Рэпер шығармашылық жолдағы тырнақалдық қадамын туған қаласы Алматыда бастауды құп көрген. Мені қолдады біріншіден менің достарым, рэперлер. Рахмет Раму Мартовину, Калераста қазір бірінші орында Ресейде. Сол рахмет бүкіл браттарыма за то, что мен қолдады. Кеше Азаматпен бірге қосыла ән шырқағандар көп болды. Парфюмердің өнерін тамашалауға келгендердің басым бөлігі нәзік жандылар. Өлендерін жақсы тыңдаймын, сосын оның әрбір татуировкасы өзінің мағынасы бар. Сосын ол маған ұнайды. Парфюмер өте сондай танымал Қазақстанда, ең сондай танымал жерден бірі болып саналады. Мен оны үнемі тыңдаймын. Мен оны өлен примерно бір ай бұрын тыңдадым. Мұна қалды маған просто. Әлі деген өлеңін айт. Атышулы рэпердің өзі соңғы кезе жанкүйерлерінің қатары көбейген жасырмайды. Тіпті түсі суық жігіттер де келіп еселік суретке түседі екен. Бір рет 5 бала келген. Ассаламу алейкум, қалайсың, тамандай мұндай. Мен ойлағам, ну уже, короче, типа, төбелес па бір нәрсе болады. Сосын олар бесеу айтты, брат, біз типа сені қолдаймыз, тек қана алға, Қазақстан алға. Осылайша көптің қолдауынан қанаттанған парфюмер тоқтап қалмаймын деп отыр. Ендігі мақсат Алматы аренада жеке ән кешін өткізу.